Хай, мен Олжас Тоқыбай. Достар, бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Бүгінгі видеода мен сіздерге Балди деген ойын туралы айтатын боламын. Ойын жайлы айтып беремін и біразымыз бұл ойын жайлы білуіміз мүмкін, себебі бұл ойын 2018 жылы өте танымал еді. И бүгін мен сендерге осы ойын жайлы айтып беремін. Егер видео ұнаса, достар, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңдар. Мен бастаймын. Так, Baldi's Basics in Education Learning. Қазақшасы Балдидің білім беру және оқыту негіздері. Бұл ойын 2018 жылы 31 наурызда шықты. Ойынның графикасы, ну ол типа, ну, былай, ну, онша емес, короче. Ал ойынның мақсатына келетін болсақ, ол барлық жеті есепті шығару. Изи деп бәріміз ойлаймыз, бірақ бір загвоздка бар. Оны біраздан кейін айтып беретін боламын. Ойындағы персонаждарға келетін болсақ, Балди математика мұғалімі, ойынның соңына дейін біздің артымыздан қулайды. Менің салғамда ол былай көрінеді, ал ойында келу. Директор. Түсінікті шығар бұның кім екені. Ол сені коридорда жүгіріп жүргенді көрсе, сені ұстап, біраз уақытқа, минутқа қамап қояды. Мен салғамда ол былай көрінеді, ал ойында скакалка қыз. Ойындағы ең қанішер персонаж. Себебі ол сені көрсе, саған келіп, скакалкамен ойнайық дейді, и сен оны секірмейінше кете алмайсың. Бірақ одан қашудың бір амалы бар. Қайшы. Черт, бля. Табақ. Ол тек сенен шоколад немесе содовый сұрайды, болды. Менің салғамда ол былай көрінеді, ал ойында жерде, ё-моё. Тазалау сәті. 180-мен басып, коридорда тазалайтын сыпырғыш. Ол сөйлей алады и өте жылдам. Робот. Қызы, білмеймін оның кім екенін, бірақ ол, походу, өзінің екінші половинкасын іздеп жүр, себебі біртүрлі сөйлейді, жүрегі амбалдайынан қараңдаршы. Короче, достар, загвоздкаға қайтып келейік. Ойынның басында бәрі норм келе жатады. Балди саған нормально үш есепті шығарады, и сен бірінші дәптерді бітіресің. Бірақ бұл біріншісінде ғана. Екіншісіне келгенде сен, так, короче, екі қосу екі, так, төрт. Ай, молодец, красавчик, дұрыс. Так, төрт қосу алты, так, так, 10. Ай, красавчик. Ал енді азайтасың. А? А, түсінбей қалдың ба? Так, мына қайтып айтайын. Азайтасың. Не? Не, түсінбей жатсың ба? Айтып жатыр. Азайтасың. А? Ампылда, давай, шаш, нервіға тимей. Так, 18. Все, хана саған. Өлтіремін сені, еб твою мать! Осылай Балди біздің арттан қулайды. И біз қалған есептерді шығаруымыз керек. Қазірде бұл ойынның жаңа версиялары шығуда. Әрине, бұл ойын оқытуға емес, хоррор болып есептеледі. Міне, осындай ойынды мен сендерге айтып берген болатынмын. Егер видео ұнаса, достар, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Иә, мен көп күн жоқ болдым, себебі оның себебі тапсырма, үй жұмысы и прям осындай балл. И соған себеп осы ойынды айтып берейін деп шештім. Ал сен, мен Олжас Тоқыбай, бұл менің жап жаңа видеом, біраз күннен жаңа болмай қалады. Егер осы видео ұнаса, достар, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.